Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін жұма. Мен жұмыстан келдім. Қаз сағат 18:07. Мен жұмыстан келдім. Қазір күйеуіме тамақ пісірейін. Міне тамағым да пісіп қалды уже. Сенбі күні бізге қонаққа достарымыз келді. Сол кезде сұрады, қандай сендерге сыйлық алып берейін деп. Мен айттым, ақшалай берсе сондар болады. Бізге микроволновка сатып алуға ақша жинап жүрген бізде. Содан бізге олар бәрі ақшалай сыйлық алып, ертеңінде жолдасымыз екенбіз үйдің жанындағы сулпаққа барып, осындай LG компаниясының Seriton микроволновкасын сатып алдық. Как раз біздің тоңазытқыштың түсіне дәл келіп тұр, интерьерға идеально келді. Тамақтың тынғанын күткенше мен осындай бір қатпарлаштырған қамыр алдым самса жасау үшін. Және де міне менде фарш дайын тұр. Қазір мен жасап қоям заготовкасын, сосын кейін ертең енем мен қайнапам келеді. Соларға сразу жұмыстан кейін келіп, духовкаға салып пісіріп берем. Міне қазір біз жолдасым екеуміз жүгіруге кетіп барамыз. Мені түсірші, мен қалай көрініп тұрғанымда. Міне мен осылай киіндім. Мынау микроволновкадан қалған мусор, қазір соны шығарамыз. Аланда отелі очень күшті. Біз осы жермен күнде өтеміз, триатлон паркіне бару үшін. Міне триатлон паркіне де келдік. Закат өте әдемі. Осылай адамдар жүгіріп жүр. Жолдасым уже жүгіруге кетіп қалды. Мен осылай ақырындап, аяндап келе жатырмын. Ауа райы жақсы, өте такой салқын. Қатты ыстық емес, салқын да емес, осындай күшті. Жүгіруден уже келді жолдасымыз екеуміз. Қазір міне етіміз де еріпті уже. Мына жерінде келгенін ыңғайсыз екен, дайын қамыр. Мынау өте жақсы, слоеный.
Өйткені мен баянмен тамақты жасай алмаймын. Қатпарланған деген. Мен өте ыңғайлы. Осыны аламыз да қазір жайып жібереміз. Ұн қосып. Астына қазір. Бассақ. Осылай созылады қамыр. Иә, залда. Мен самса жасайым дегенде уже тамақ ішетін уақытымыз келіп қапты. Жасаған тамағымды қазір салып, екеумізге ішіп алайық деп тұрмыз ужинімізді. Еті бірге салынбайды екен. Мынандай бір не жасағанмын? Спагетти. Осылай бетін бөлек салу керек болып тұр. Міне осылай. Міне самсамызды бітірдік почти. Жасап тастым. Қазір тоңазытқышқа салып, морозильникке, мұздатқышқа қатырып тастаймын. Сосын пісіретін кезде алып шығамын. Өте ыңғайлы осылай. Заморозкалар жасап қою ыңғайлы екен. Міне осылай салып қойдым. Қазір қатады. Сосын целлофанға былай қайда жатыр? Міне осылай целлофанға салып қоямыз. Ертең пісіретін бір немді дайындап отыр. Міне тамақ қалды. Ертеңге жұмысқа салып алам өзіме. Жолдасым жұмыстан тамақ ішеді. Оларға төленеді. Обедтері сол үшін өзіме ғана салам. Еті көп болып кетіпті, жарайды.